Алтын көпір. Күздің қоңыр салқын кеші еді. Сәбит терезе алдында әкесінен қалған ескі суреттерді парақтап отырды. Жақында ғана әкесін мәңгілік сапарға шығарып салған соң, үй іші тым-тыныш, тіпті құлаққа ұрған танадай боп сезілетін. Әкесі мен оның бауыры екі ағайынды еді. Екеуі де өмірден өтті. Үлкен әкесінің артында тек қыздары қалды, ал Сәбиттің өз ағасында перзент болмады. Кенет бөлмеге 8 жасар ұлы жүгіріп кіріп, әкесінің тізесіне басын қойды. «Әке, атам қайда кетті? Ол енді ешқашан келмей ме?» деді бала мөлдір көздерімен жәутеңдеп. Сәбит күрсінді де ұлын бауырына басты. «Балам, атаң біздің жүрегімізде. Ол өзі кеткенімен артында сені қалдырды. Ол маған сенің ұлың біздің әулеттің шырағы, үзілмеген үмітіміз деп айтып кететін». Бала түсінбегендей әкесіне қарады. Сәбит ақырын ғана сөзін жалғады. «Қарашы, балам. Мынау үлкен атаң еді, одан ұл қалмады. Мынау менің ағам, одан да ұл жоқ. Ал сен бұл үлкен бәйтеректің жалғыз тірі бұтағысың. Ертең сен өсіп ер жеткенде сенің балаларың болады. Сонда сенің балаларың менің 7-ші атам пәленше еді деп біздің есімімізді айтып жүретін болады. Сонда мен 7 атаны жалғап тұрмын ба?» деп сұрады бала, арқасын тіктеп. «Иә, балам. Мен сен үшін әке болсам, сенің балаң үшін мен ата боламын. Ал сен сол тізбектің алтын көпірсің. Сенің атың аталған сайын, сенің артыңдағы 6 атаңның да аты бірге аталады. Сенің амандығың біздің әулеттің түтіні түзу шыққаны». Бала біразға дейін ойланып қалды да, сосын нық дауыспен: «Мен бәрін жаттап аламын, әке. Атамды да, сізді де ұмытпаймын», деді. Сәбит ұлының маңдайынан иіскеп көңілі орнына түскендей болды. Әкесінің аманаты сенімді қолда екенін сезінді. Далада қараңғы түссе де, бұл шаңырақтың ішінде жаңа бір жарық, үміт оты маздап жатқан еді.